بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وقائدنا وقدوتنا محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا وصلاحا في الدين والدنيا يا أكرم الأكرمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم افتح علينا فتوح العارفين أما بعد قرمت باورلار قرمت جماعات أغلار أنلير الله تعالى هر بر келген қадамымызды сауаптан жазсын. Алла Тағала әр бір күнімізді, әр бір мезетімізді ғибадатпен, тек тақуалықпен, игі ізгі амалдармен өткізуді бізге нәсіп етсін. Біздің сеніміміз, біздің дініміз бойынша мынау құдайсыздардың дініндегідей емес, адам баласы мәңгі өмір сүреді. Құдайсыздардың өзінің құмарлығының құлы болғандардың дінінде ол тек осы Алла Тағала дүние өмірі деп атады ғой, дүние өмірі. Дүние өмірі деген ол төменгі өмір деген сөз. Төменгі өмір. Яғни ең төменгі, арзымайтын еш нәрсеге. Оны керек болса, Құранда Алла Тағала мәтәул ғұрур деп атайды. Мәтәул ғұрур. Имам Шафии рахметуллахи алейхи осы мәтәул ғұрур дегеннің мағынасын бірнеше уақыттарға дейін нақтысын білмей жүре деген. Мәтәул ғұрур. Алла Тағала Құранды араб тілінде түсірді. Сонымен бірге сол Құран түскен уақытта арабтар қалай сөздерді қолданатын болса, қалай сөздерді пайдаланатын, сөйлемді құрайтын болса, соған ұқсатып түсірді. Себебі сол кездегі арабтар, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның дәуіріндегі арабтар тез түсіну үшін. Мүмкін қазіргі арабтарға қиын болуы мүмкін кейбір мәселелер, бірақ ол кездегі арабтарға қиын болған жоқ. Қазіргі арабтарға болсын, болмаса басқа араб еместерге болсын, кейбір Құранның аяттары, муташабихат аяттары болсын, мухкамат аяттары болсын, қиындау болуы мүмкін. Олар басқа бір нәрсеге ұқсатып қоюы, сөйтіп сол муташабихат ұқсас аяттар жөнінде сұрақты көбейтіп жіберуі мүмкін. Ол біздің немізден надандығымыздың кесірінен. Ал бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның уақытында сахабалар, арабтар ешқандай Құран аяттары түскен уақытта, әсіресе муташабихат аяттарға қатысты ешқандай сұрақты көбейткен жоқ. Олар да барлығы түсінікті. Себебі неге? Олардың тілдерімен түсті. Имам Шафии рахметуллахи алейхи мынау бәдәуи арабтардың ауылында болады біреулерінің. Сол кезде бір әйелдің айтып атқанын естиді. Қызына тапсырма беріп жатыр. Қызым, анау үйдің бір бұрышында қыстырып қойған мәтәул ғұрурды апарып қоқысқа таста дейді. Алла Тағала бұл дүниені мәтәул ғұрур деп атады ғой. Мәтәул ғұрур. Яғни уақытша ғана алдамшы өмір, алдамшы сондай бір кезең деп Алла Тағала өте төмен бағалады бұл дүниені. А бірақ жаңағы бәдәуидің әйелі қызына не тапсырма беріп отыр? Ана мәтәул ғұрурды неге апарып таста? Қоқысқа апарып таста дейді. Сол кезде барып имам Шафии рахметуллахи алейхи бұл дүниені Алла Тағаланың неге теңегенін неғылады біледі. Кәдімгідей нақты көз жетеді не нәрсеге теңе. Сол уақытта тәпсірін біледі былайша айтқанда. Кәдімгі дәл тәпсірін. Ол да болса мәтәул ғұрур не екенін біліп отырсыздар ма? Анау әйел кісінің етек кірі келеді ғой. Сол етек кірі келген уақытта етек кірін сүртеді ғой, жаман бір маталармен, жаман бір мақталармен. Соны сүртетін мақтаны арабтар мәтәул ғұрур деп атайды деген.
Сол уақытта. Көрдіңіздер ма? Алла Тағала дүниені қаншалықты төмен нәрсеге теңеп отыр. Мәтаул ғұрур деп отыр дүниені. Жаңа құдайсыздар үшін құмарлығының құлы болғандар үшін атеистер дейміз ба оларды, болмаса пасықтар дейміз ба, айта беріңіз. Оларға көп атаулар тура келе береді. Олар үшін бұл дүние тек қана. Бұл дүние, осы дүниеде олар ішіп жеу керек, осы дүниеде рахатқа бату керек, осы дүниеде ғана машинаға міну керек олар, осы дүниеде ғана сансыз үйлерді бірінен соң бірін тұрғызып, бірінен соң біріне жаңағыдай квартиранттарды кіргізіп, миллиондап, мыңдап долларларды қалтаға салу керек, счетті көбейту керек, швейцарский банктен счет ашу керек. Сол себебі неге? Осы мәтаул ғұрурды ғана ойлайды. Сонымен шектеледі. Ал бірақ ислам бізге ақиқаты ол емес дейді. Ақиқаты ол емес. Ақиқаты адам баласы мәңгі өмір сүреді дейді. Адам баласы мәңгі өмір сүреді. Бұл алдамшы ғана өмір, сынақ өмірі. Сынақ өмірі, алдамшы ғана өмір. Сен осы сынақ өмірінде емтиханды қалай тапсырасың? Нені егесің? Ертең ахирет өмірі деген бар. Екінші мәңгі өмір деген бар. Сол өмірде сол емтиханның бағасының жемісін көресің дейді. Мәңгі өмірде не бар? Екі ғана орын бар. Үшінші орын жоқ. Үшінші орын тек қана сол қайсысына түсем мен? Біріншіге барам ба, екіншіге барам ба деп отырады. Сол уақытша, былайша айтқанда қазір аэропорттарда, вокзалдарда айтамыз ғой, күту залы деп. Сол ғана асхабул а'раф дейді оларды. Яғни олардың жәннатқа ма, тозаққа ма, ол үкім шыққанша күтетіндер ғана. Сол орын, үшінші орын. Ол уақытша орын. Демек екі орын. Біріншісі жәннат, екіншісі тозақ. Алла тозақтан сақтасын. Бүгінгі тақырыбымыз осы жәннат пен тозақ жөнінде. Қысқаша, Құдай қаласа, біраз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадистерін және Алла Тағаланың аяттарында келген тозақ пен жәннаттың сипаттарын айтып өтуге тырысамыз иншалла. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Ибн Аббас радиаллаху анхума риуаят еткен хадисте айтады. Ибн Аббас айтып отыр. Кана юаллимухум хаза дуа كما يعلمهم السوره من القران дейді. Ибн Аббас айтып отыр, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мына дұғаны Құраннан бір сүрені үйреткенде үйрететін еді бізге дейді. Қулу аллахумма инни аузу бика мин азаби джаһаннам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларға үйрететін дұға. Айта деген пайғамбарымыз. Әр дайым кәдімгі бір сүрені Құраннан қалай үйретеді сүрені. Құран аяттарын жаттатып, оның мағыналарын қалай үйретеді, солай үйретеді пайғамбарымыз сахабаларға. Әр дайым тәппіштеп тұрып үйретеді. Аллахумма инни аузу бика мин азаби джаһаннам. Я Алла. Мені тозақтың азабынан сақтауыңды сұраймын дейді. Тозақтың азабынан сақтауыңды сұраймын. وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ عَذَابِ الْقَبْرِ Сол секілді мені қабырдың азабынан сақтауыңды сұраймын. وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَسِيحِ الدَّجَّالِ Қияметке жақындаған уақытта, қияметтің белгілерінен мұсылмандарға үлкен бәле болып, сынақ болып келетін сондай Алла Тағаланың мақлұқы бар, ол да болса дәджал деп аталады. Масихид дәджал. Қазақ тажал дейміз оны. Тажалдан Құдай сақтасын дейді қазақ. Сол тажал хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадистерінде сүннетінде айтылатын дәджал. Соның бәлесінен сақтауыңды сұраймын дейді. Бірінші тозақтың азабынан, екінші қабірдің азабынан, үшінші дәджалдың, масихид дәджалдың бәлесінен, оның бүлігінен сақта деп дұғаны үйретеді. Төртінші, уаузу бика мин фитнатил махья вал мамат. Және мынау өмірдің сонымен бірге өлімнің
Өмір мен өлімнің сынағынан, өмір мен өлімнің бәлесінен, өмір мен өлімнің сондай бүлігінен мені адастырып қоюынан сақта деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам дұға қылуды үйрететін болған. Өмір мен өлімнің не үшін? Өмірде фитна деген мәселе көп. Мұсылман адамға бәле сынақ көп. Оны ешқандай санап біте алмаймыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір хадистерінде айтады. Адам баласы дейді, адам баласы жәннәттің амалын жасап жүреді дейді. Ізгі амалдарды жасап жүреді. Әрдайым игі ізгі адам болып жүреді де, жәннәтқа кіруге бір ғана кез қалған уақытта тозақтың амалын жасайды да, тозаққа кіреді дейді. Алла сақтасын. Көрдіңіз бе? Сіз қанша жәннатқа кіргізетін амалдарды, қанша ізгі амалдарды, сауапты істерді жасап жүрсеңіз де, Алладан дұға қылып жүруіңіз керек. Себебі бұл өмірдің фитнасы қиын. Адам болмайтын мезетте ғана адасып кетуі мүмкін. Ол сіздің өзіңіздің мысал үшін еркіңізде болмай қалуы да мүмкін. Алла Тағала Құранда аятта не дейді? Мен юдлил фала хадияла. Кімді Алла Тағала адастырып қоятын болса, оны тура жолға салушы жоқ. Кімді Алла Тағала адастыратын болса, оны ешкім тура жолға сала алмайды. Ва мен яхдилла фала мудиллала. Кімді Алла Тағала тура жолға сақ қоятын болса, оны ешкім адастыра алмайды. Дұрыс. Біз мәжбүр болып адаспаймыз, бірақ өзіміздің күнәларымыздың, өзіміздің қателіктеріміздің себебінен адасып кетеміз. Алла Тағала бізді мәжбүрлеп адастырмайды ешқашан. Өзіміздің дұға қылмағанымыздың, намаздарымызды уақытында оқымағандығымыздың және садақа, зекеттерімізді бермегендігіміздің, оразаны ұстамай, сонымен бірге ізгі амалдар жасауға ниет қылмай, талпынбай жүргендігіміздің себебінен Алла Тағала бізді адастырып қояды. Екінші бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады: "Адам баласы дейді, күнә істеу арқылы ризқынан тосылады" дейді. Яғни адам күнә істеумен ризқы кесіле береді дейді адам баласына. Екінші бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады: "Абу Хурайра риwayat етеді. Мәстәжәрі абду минән нәрі сәбә мәрратин илла қалетін нәр. Я Раб, инна абдака фуланан стәжәрі минни фәәжір. Қандай да бір пенде, тозақтың өзі, мұсылман адамның жағдайын ойлайды. Кімде кім, қандай бір пенде, тозақтан, «Я Алла, мені сақтай көр» деп, тозақтан Алла Тағалаға жетірет сыйынатын болса дейді, жетірет Алла Тағаладан тозақтан сақтауын сұрайтын болса, тозақ айта деген, «Я Раб, пәлен деген құлың, осылай саған сыйынды, менен сақта» деп, «саған сыйынды, оны менен сақта» дейді. وَلَا سَأَلَ عَبْدٌ الْجَنَّةَ سَبْعَ مَرَّاتٍ إِلَّا قَالَتِ الْجَنَّةِ يَا رَبْ إِنَّ عَبْدَكَ فُلَانًا سَأَلَنِي فَأَدْخِلْهُ الْجَنَّةِ Қандай бір пенде Алла Тағаладан жәннатқа кіруді, жәннатқа кіргізуді 7 мәрте сұрайтын болса, яғни бұл жерде 7 мәртеге шектеліп қал деген емес. Бірақ хадистегі айтып отырған 7 деген 7-мен шектелім, 7-ден көп сұрауымыз керек әрине біз. Бірақ жетінің өзі қаншалықты мысалы пендеге сауапты болады, қаншалықты пенденің сол жаңағы жәннатқа кіруіне тозақтан Алла Тағаланың оны сақтауына себепші болады, соны айтып отыр. Жеті рет жәннатқа кіргізуді Алла Тағаладан жәннатты сұрайтын болса дейді, жәннат айтады екен, «Я Раб» деп Алла Тағаланың құзырына барып жәннат дұға қылып сұрайды екен Алладан. «Я Раб, пәлен пендең, пәлен құлың мені сенен жеті рет сұрады ғой. Оны жәннатқа кіргіз» деп, жәннаттың өзі сұрайды екен. Хадисті имам Абу Яъля риwayat еткен. Бухари мен Муслимнің шартымен.
Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өзі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осы дұғаларды көп айтатын болған. Анас радиаллаху анху айтады. Имам аль-Бухари риуаят еткен хадисте. Кана аксару дуаин наби саллаллаху алейхи уассалам: Роббана атина фид-дунья хасана ва фил-ахирати хасана ва кина азабан-нар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның ең көп жасайтын дұғасы, ең көп тілейтін тілегі: Я Рабби, маған бұл өмірде жақсылық бер, және ол өмірде жақсылық бер, мені тозақ отынан сақта деген дұға болатын дейді. Яғни, оны бізге Алла Тағала Құранда ол дұғаны бізге үйретіп кеткен, Бақара сүресінде. Қандай да бір мысал үшін кітапты қарайтын болсаңыз, намаз үйрететін. Намаздағы салаваттардан кейінгі дұға: Роббана атина фид-дунья хасана ва фил-ахирати хасана ва кина азабан-нар. Себебі әр жаңағы кітапта бұл дұғаны келтірудің себебі осы. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ең көп жасайтын дұғасы. Анас радиаллаху анху айтып отыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам күнәларының алдыңғы, кейінгі күнәларының барлығы кешірілген Алла Тағаланың сондай құрметті құлы саллаллаху алейхи уассалам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қателеспейді, күнәсі жоқ пайғамбарымыздың. Күнә жасамайды пайғамбарымыз. Алла Тағала күнә жасаудан пайғамбарымызды сақтап қойған. Алла Тағала. Соның өзінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның ең көп жасайтын дұғасы осы. Ал біз де ойлай беріңіз одан кейін. Бізге ешкім ондай кепілдік берген жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға соншалықты кепілдік беріп тұрса да, Алла Тағала не болып тұр? Мына дұғаны көп айтып отыр. Анау екінші бір хадисінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам түндерде тұрып намаз оқыған кезде, Айша анамыз риуаят етеді ғой, аяқтары ісіп кететін болған екен көп тұрғандықтан. Түндерде тахаджуд намазын оқыған кезде. Пайғамбарымызға тахаджуд намазын оқу парыз болған. Парыз. Ал біздерге сүннет. Сол кезде Айша анамыз айтады екен: Я Расулалла, Я Расулалла, сіздің алдыңғы кейінгі күнәларыңыздың барлығы да кешірілген емес пе? Неге сіз өзіңізді осынша қинай бересіз деп? Сізге сауаптың барлығы былайша айтқанда обеспечен емес па деп тұр да? Жәннат сізге мысал үшін уәде берілген. Неге сіз өзіңіз осынша қинайсыз деген уақытта пайғамбарымыз айтады екен: Афала акуну абдан шакура. Мен сондай бір Алла Тағалаға шүкірлік ететін, Алла Тағалаға сондай алғысымды білдіретін құл болмаймын ба? Алла Тағаланың маған берген нығметіне шүкірлік ететін құл болмаймын ба деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жауап береді екен Айша анамызға. Ади бин Хатим радиаллаху анху риуаят еткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады: Иттақуннар. Иттақуннар, тозақтан сақтаныңдар. Алла Тағала тозақтан сақтаныңдар деп бізде бірнеше аят айтып кеткен Құранда. Иттақуннар аллати уиддат ва қудуха ан-нас валь-хижара аллати уиддат лил-кафирин. Жанатын отыны адамдармен және тастардан болған тозақтан сақтаныңдар дейді Алла Тағала Құранда. Кімдерге дайындалған? Кәпірлерге дайындалған. Ей момын мұсылман бенде деп тұр Алла Тағала. Тозақтың жаратылған себебі, тозақтың дайындалған себебі кәпірлер үшін, ол сен үшін емес. Бірақ сен байқа, істеген күнәңмен, істеген күнәңнің кесірінен, соның себебінен тозаққа түсіп қалма деп Алла Тағала ескертіп тұр. Ол кәпірлер үшін тозақ, сен үшін емес. Бірақ сен егер кәпірлердің ісін істейтін болсаң, кәпірлердің жолымен жүретін болсаң, онда сен де сол жақта боласың деп ескертіп тұр Алла Тағала. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламда: "Ей, тозақтан сақтаныңдар" деп сахабаларға, мұсылмандарға айтатын болған. Уа ашах, сумма қала: "Иттақуннар", сумма а'рада уа ашах салафан, хатта зананна аннаху янзуру илейха. Ашах дегені бұл жерде кәдімгідей ентелеп бүйтіп қарап қала деген пайғамбарымыз. Ентелеп. "Иттақуннар" деп жаңағы тозақтан сақтаныңдар деп тағы да ентелейді. Сосын бір уақытта тағы да бұрылып қарап, бүйтіп ентелеп қарап қалады екен. Сосын сахабалар айтады: "Кәдімгідей тозақты көріп тұрған секілді болып, тозақты көзімен көріп тұр екен ғой деп ойлап қалдық" дейді. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам жаңағыдай көздері шытынап, былай ентелегенін көрген уақытта сондай түрі бұзылып, біз ойладық дейді:
Дән тозақты көріп тұрған шығар деп ойлап қалдық. Содан кейін барып пайғамбарым саллаллаһу алейһи ва саллям айтады: "Иттақун нар валяу бишиқ тамра". Құрманың қабығын садақа етіп болса да тозақтан сақтаныңдар дейді. Ас-садақату тутфиу ғадабар-раб. Естеріңізде болсын. Садақа жасалған садақа. Пенденің, мұсылман пенденің жасайтын садақасы Алла Тағаланың ашуын өшіреді. Садақа, дұға бәлені қайтарады. Тозақтан үлкен адам баласы үшін, мұсылман үшін бәле жоқ. Содан неғылады сақтайды. Айтып отыр пайғамбарымыз, сенің мүмкіндігің сол құрманың қабығына, қабыршығына келіп тұрса да, сонымен тозақтан сақтан деп тұр. فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَبِكَلِمَةٍ طَيِّبَةٍ. Егер кімде-кім таппайтын болса, ол жаңа құрманың қабығын да садақа қылуға мүмкіндігі болмаса, онда не істесін дейді? Әдемі жылы сөз айтып тозақтан сақтансын дейді. Әдемі жылы сөзді біреуге айтудың өз оңай нәрсе емес. Себебі адамның шайтан қанымен араласып жүреді. Шайтан адамның қанымен араласып жүретін болғандықтан оны түрткілеп отырады. Жаман сөзге, жаман қылықтарға, жаман істерге итермелеп отырады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Алланың уахиімен білет, адам баласына жылы сөз, әдемі сөз айтудың өзі әпежептеуір еңбек болатынын білет, соны айтып отыр пайғамбарымыз. Бір жағынан тәрбиелеу мұсылман пендені. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жалпы мұсылман үмбетін, мұсылмандарды, жалпы адамзатты тозақтан сақтау үшін келген пайғамбар. Бүкіл адамзатты. Бұл жөнінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Абу Хурайра радиаллаху анху риwayat etet хадисте: "Иннама масали ва масалу уммати камасали ражулин истауқада наран, фажаалати дуабу вал фарашу яқана фиха". Менің үмбетімнің мысалы дейді, бір мынау жаңағы от жағып, сол отына түрлі жаңағы жануарлар, сонымен бірге көбелектер келіп түсіп атқан адам секілді дейді. Бірақ ол жаңағы көбелектер келіп не қылатын болса, ол көбелектерді басқа жан жануарлардың бәрін ол не қылады дейді, түсірмеуге қақпайлайды дейді. Сол секілді дейді. Мен фаана ахузу би хужазикум ва антум тақаһамуна фиха. Хадисте имам аль-Бухари, имам Муслим риwayat еткен. Мен сендердің сол жаңағы көбелектер, жан жануарларды қақпайлаған от жағып алып, отына түсірмейін деп. Адам секілді не істеймін дейді, мынау белдерінен ұстап тұрамын дейді. А сендер тозаққа қарай ентелейсіңдер жатасыңдар. Тозаққа жаңағы таласып, түсуге таласқан көбелектер секілді сендер де ентелейсіңдер, бірақ мен сендердің ненен белдеріңнен ұстап тартам дейді, тозаққа түсірмеуге тырысам дейді. Несімен тартады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге берген тәлімімен бізді тозақтан сақтайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге қалдырып кеткен сүннетімен, бізге үйретіп кеткен Құранымен, бізге үйретіп кеткен намазымен, бізге үйретіп кеткен ізгі амалдарымен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізді неғылады? Тозақтан сақтайды. Алла Тағаладан тозақтан қалай сақтауды сұрауды және жәннатты сұрауды қалай болу керек екен пайғамбарымызға айтатын мына жерде. Кулайб бин Хазн радиаллаху анху, Кулайб бин Хазн деген сахаба риwayat етеді. Сами'ту Расулллахи саллаллаху алейхи ва саллям яқул. Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллямның былай деп айтқанын естім дейді. Утлубул жанната жухдакум ва хрубу минан нари жухдакум. Алла Тағаладан жәннатты бар мүмкіндіктеріңді салып отырып сұраңдар дейді. Алла Тағаладан жәннатты бар мүмкіндіктеріңді салып отырып сұраңдар дейді. Және тозақтан бүкіл жан тәндеріңмен тозақтан қашыңдар дейді, сақтаныңдар дейді. Бүкіл мүмкіндіктерін, қандай мысал үшінге, сіз басыңызға бір жаңада қиындық түсіп қалатын болса не істейсіз?
бар мүмкіндігіңізді салып, бүкіл таныстарыңызды салып отырып, бүкіл мысалы үшін жаңа ақшаңыздың бәрін салып отырып, керек болатын болса үйіңізді, машинаңызды сатып отырып не істейсіз? Ол проблемадан шығуға тырысасыз. Жәннатты сондай әрекетпен, жәннатты Алла Тағаланы сұрау керек дейді пайғамбарымыз. Тозақтан сондай бар мүмкіндіктеріңді салып отырып, тозақтан сақтаныңдар, тозақтан қашыңдар дейді. Енді қараңыз, пайғамбарымыз қызық нәрсе айтады мына жерде. Фаиннал жанната ла янаму талибуха дейді. Жәннатты талап еткен, Алла Тағаладан жәннатты сұраған адам ұйықтамайды дейді. Яғни ұйықтамай пейнет ету керек, ұйықтамай оқу керек деген әңгімені біз көп айтамыз ғой. Себебі неге? Себебі мысалы үшін жаңағыдай көп ақша табу үшін, жұмысты мысалы жақсылап жасау үшін ұйықтамай бейнеттену керек. Адам ғалым болу үшін ұйықтамай ғалым болу керек. Мысалы имам Суюти рахматуллахи алейхи, білесіздер ма қалай оқитын? Бүкіл салада, исламның ғылымдарының барлық саласында еңбек жасап кеткен кісі. Тәфсирде жазған, хадисте жазған, усулул фиқта жазған, фиқта жазған. Имам Суюти рахматуллахи алейхи былайша айтқанда қазіргі Мысырда өткен ғалым. Қазіргі тілмен айтқанда энциклопедия болған. Бүкіл барлық салада. Сол кісі, мынау шашын бар ғой, шашын. Арт жағына байлап қойып отырып, арт жағына шалбарының жа беліне байлап қойып отырып оқи деген кітапты. Себебі неге? Себебі бүйтіп ұйықтап еңкейіп кететін болсам, шашым тартылады да оянам дейді деген де. Көрдіңіздер ма? Имам Суюти рахматуллахи алейхи Каирде тұрған. Каирде. Бәленбай жыл Каирде туылып, Каирде еңбек жасап, Каирде өмір сүрген кісі 30 жыл бойына Нил өзенінің жағасына бармаған. 30 жыл. Барма уақыты болмаған. А біз мысалы үшін Мысырға бір аптаға баратын болсақ Нилде әр жарты күнімізді, әр күннің жарты күнін Нилдің жағасында өткізетін шығармыз шомылып. Ал бірақ ол кісі Нилдің жағасында тұрып 30 жыл бойына неғмаған, Нил өзеніне бармаған. Сосын имам Науи рахматуллахи алейхи бір балық жейінші деп балыға кеп қойған екен. Балық кеп қойған. Сонымен кітапқа кірісіп кеткен, білімге кірісіп кеткенде ана балықты жеуді ұмытып кеткен. Бар қуыру керек, оны болмаса қайнату керек, солай жеу керек қой. Ана балықты әкеп қойған, балық сасып мұрнына иіс келген уақытта білген. Солай ұйықтамай еңбек қылғаннан кейін бізге мысалы үшін осындай мұра қалдырып кеткен ол имамдар. Мен пайғамбарымыз саласам соны айтып отыр мына жерде. Жәннатты Алладан сұраған адам ұйықтамайды дейді. Вайнан нара ла янаму харибуха. Тозақтан қашқан, тозақтан сақтауды Алладан сұраған адам да ұйықтамайды дейді. Ва иннал ахирата льяум махфуфатун биль макари. Ахирет, яғни жәннатты айтып тұр пайғамбарымыз. Ахирет өмірі қиындықтармен қоршалып қойған дейді. Бейнетпен қоршалып қойған дейді былайша айтқанда. Сіз жәннатқа сол бейнеттің барлығын кешпейінше жетпейсіз. Ол қиындықтың барлығынан өтпейінше жәннатқа жетпейміз біз. Вайна дүния махфуфатун биллаззати вашшахават фала тулхиянкум анил ахира. Бірақ мына өмір дүние дейді. Немен қоршалсан, сол жаңағы рахат өмірмен, құмарлықпен, шахват өмірмен, сонымен шахват істерімен қоршалып қойған дейді. Бұл ләззат, жаңағы рахат өмір сендерді бұл жаңағыдай күнә істер, құмарлықтар, құмарлық істері сендерді ақыреттен алаңдатып қоймасын, сендерді ақыретті ұмыттырып қоймасын деп тұр пайғамбарымыз. Имам ат-Табарани неғылған риуаят еткен. Не үшін мен тозақтан бастап атырмын? Себебі Алла Тағала бізді тозақтан сақтайтын болса, иншалла жәннатқа кіргізеді. Біз ең бірінші тозақтан Алла Тағаланың бізді сақтауын сұрауымыз керек. Одан кейін барып жәннатты сұрайсыз. Умар ибн аль-Хаттаб радиаллаху анху Жабрил алейхиссалам мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның ортасында болған мына оқиғаны бізге риуаят етеді. Жа Жибрил иля-Наби саллаллаху алейхи вассалама фи хинин гайри хинин лази кана ятихи фи. Жабрил
Алейхиссалам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға күнделікті келетін уақытында емес, басқа бір уақытта келді дейді, бір күні дейді. Күнделікті кәдімгі әдеттегі уақытта емес, сондай бір басқа бір уақытта келді дейді. Фақама илейхи расулуллах саллаллаху алейхи уассалам. Сонымен пайғамбарымыз Жәбірейіл періште, демек бұл жерде Умар ибн аль-Хаттаб Жәбірейіл көріп тұр. Білесіздер, періште қай уақытта Алланың қалауымен, мысалы үшін, адамдардың көзіне көріне біледі, әртүрлі сипатта. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Жәбірейіл періште кіріп келген уақытта орнынан тұрып, не қылды? Қарсы алды дейді. Жәбірейіл періште құрметті, сондай Алла Тағаланың жаратылысы, Алла Тағаланың құрметті құлы болғандықтан не қып тұр? Пайғамбарымыз тұрып күтіп алып отыр. Кейбір бауырларымыз отырады, тұруға болмайды, тек қана Алла Тағала ғана тұрамыз деп. Жоқ. Егер үлкен кісі, құрметті адамдар келетін болса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тұрып отыр. Ең жай, енді өзіңізден кішкентай адамдар, мысалы анау айтқан мысал үшін, сізден үлкен емес адамдар келіп отырса жарайды енді. Фақала я Жибрил, мали арака мутағайирал лаун, деді пайғамбарымыз. Я Жибрил, неге түрің өзгеріп кеткен, деді. Яғни Жәбірейіл періште түрі өзгеріп кеткен, сондай абыройлы күйде келді. Қала мәжитука хатта амараллаху азза ва джалла биманафихин нар. Алла Тағала тозақтың отын үрлеуге әмір бергеннен кейін саған келіп отырмын дейді. Фақала расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям: "Я Жибрил, сифлиян нар." Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты Жәбірейілге: "Я Жибрил, маған тозақтың отын сипаттап бер," деді. Фақала Жибрил: "Инна Аллаха табарака ва тааля амара би джаһаннам." فَأُوْقِدَ عَلَيْهَا أَلْفُ عَامْ حَتَّ بِيَضَّتْ. Алла Тағала тозақтың жануына әмір берді дейді. Тозақтың отының жануына әмір берді дейді. Сонымен ол жанды да дейді, тозақтың оты. Қанша жыл тұрды, сол жанған күйінде 1000 жыл тұрды дейді. Қашан от әппақ болып кеткенше тұрды дейді, 1000 жыл. ثم امر فاوقد عليها 1000 عام حتى احمرت. Одан кейін ары қарата жана беруге тағы да Алла Тағала әмір берді де, ары қарата тозақтың оты жана берді де, тағы да 1000 жыл жанды да қып қызыл болды дейді бір уақытта. Бірінші ақ болды, одан кейін қып қызыл болды дейді. ثم امر فاوقد عليها 1000 عام حتى سودت فهي سوداء مظلمة لا يضيء шараруха. Одан кейін тағы да Алла Тағала әмір берді де, 1000 жыл тағы да жанды да, не болды дейді? Оты қап қара болды дейді. Қап қара тозақтың оты, сондай қап қара қараңғы оның несі дейді, тозақтан шыққан от дейді, ешқашан неғымайды дейді, жарық бермейді дейді. Тозақтан түскен шоқ ешқашан жарық бермейді, ол қап қара шоқ дейді Жәбірейіл алейхиссалам. وَلَا يُطْفَأُ لَهَبُهَا. Сонымен бірге оның алауы, ол жаңа 3000 жыл жанып тұр ғой, қап қара болды ғой, одан кейін оның жаңа жанып тұрған алауы өшпейді дейді. وَالَّذِي بَعَثَكَ بِالْحَقِّ لَوْ أَنَّ قَدْرَ ثُقْبِ إِبْرَةٍ فُتِحَ مِنْ جَهَنَّمَ لَمَاتَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا مِنْ حَرِّهِ. Сені пайғамбар етіп жіберген Алла Тағаламен ант етемін дейді. Егерде тозақтың отынан бір инемен тескендей тесік ашылатын болса, одан сондай бір сол тесіктен бір шоқ түсетін болса, жердегі адамдардың, жердегілердің барлығы өледі дейді. Ешкім қалмайды оның соншалықты отының несінен, қызуынан дейді. Жәйеншін иненің тесігіндей тесіктен түскен шоқтың өзі жердің бетінде ешкімді қалдырмайды, бәрін өлтіреді дейді. Жандырып күйдіреді. وَالَّذِي بَعَثَكَ بِالْحَقِّ لَوْ أَنَّ خَازِنًا مِنْ خَزَنَاتِ جَهَنَّمَ بَرَزَ إِلَى أَهْلِ الدُّنْيَا لَمَاتَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ مِنْ قُبْحِ وَجْهِ. Сонымен бірге сені пайғамбар етіп жіберген Алла Тағаланың атымен ант етемін. Егер де дейді, тозақтың иелері бар ғой, тозақты жаңа қарап отыратын періштелер. Хазин деп атайды оны.
солардың иелерінің біреуі жердің бетіне түсетін болса, дейді, түскенде жердің бетіне осы дүниенің адамдарға, жердің бетіндегі жануар заттарға көрінетін болса, жай көрінетін болса, оның түрінің соншалықты қорқыныштылығынан, дейді, жердің бетіндегі адамдардың бәрі өліп кетеді, дейді. Ешкім қалмайды, дейді. Егер жайын-шейін тозақтың иелерінен болған бір періште көрінетін болса, дейді, жердің бетіндегі адамдарға. Уамин натани рихи. Тек қана оның жаңағы несінен, қорқынышты түрінен емес, дейді, оның жаңағы сондай жиіркенішті ізінен өліп кетеді, дейді, керек болса. والذي بعثك بالحق لو أن حلقة من حلق سلسلة أهل النار التي نعت الله في كتابه وضعت على جبال الدنيا لأرفضت وما تقارت حتى ينتهي إلى الأرض السفلى. Алла Тағала сені ақиқатпен пайғамбар етіп жіберген Алла Тағалаға ант етіп айтамын, дейді. Егер де, дейді, мынау тозақтың шынжыры бар ғой, сол шынжырдың бір бөлігі жердің бетіне бір тауға түсіп кететін болса, дейді, ол тауды быт-шыт қылып жібереді, дейді. Ол тау қайтадан сол күйінде жиналмайды, дейді. Қандай бір тауға түсетін болса, таудың өзі не қылатын еді, быт-шыт қылып жіберетін еді, дейді. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبي يا جبريل لا ينصدع قلبي فأموت. پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم осыны естіп отырған кезде Жебрейіл алейхиссалам айтты: Я Жебрейіл, болды, жетеді, деді. Жетеді. Бұдан ары қарата менің жүрегім көтермей өліп кетуі мүмкін, болды, жетеді, деді. Пайғамбарымыз صلى الله عليه وسلم-ның өзі бұдан ары қарата менің жүрегім көтермей қалуы мүмкін, өліп кетуі мүмкін, болып жетеді, деп тоқтатты Жабрейіл алейхиссаламды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жүрегі әлсіздігінен емес бұл жерде, иманының күштілігінен, Алла Тағалаға деген тақуалығының мықтылығынан, содан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам шыдай алмайды, деді. Біз міне иманымыз әлсіз болғандықтан отырмыз, мысалы ешқандай қиналмай ақ отырмыз қазір, мысалы да, бірақ сезініп отырмыз әрине. Бірақ оны мысалы пайғамбарымыз секілді сондай қатты сезініп мені тоқтатып отқан ешкім жоқ мына жерде. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Жабрейіл алейхиссалам тоқтатты. فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم الى جبريل وهو يبكي. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір уақытта не істеді? Жабрейіл періштеге тоқтатты да қараса, Жабрейіл періште жылап отыр. Періште Жабрейіл алейхиссалам бұл әңгімені айтқан уақытта не қылып отыр? Жылап отыр. Фақаля Расулуллах саллаллаху алейхи уассалам: "Тәбки я Жабрейіл", деді. "Эй Жабрейіл, жылап отырсың ба сен?" деді. "Ва анта миналлахи биль макан аллази анта фихи". Сен Алла Тағаланың хузурында сондай құрметті періште болып отырып сен жылап отырсың ба, деді. Алла Тағаланың алдында сондай құрметті періште болып отырып, сондай сенің Алланың алдында сондай абыройың бар, Алла Тағаланың алдында сондай бағаланатын, сондай Алланың құлысың, сен жылап отырсың ба, деді. Қаля ва малия ла абки, деді Жабрейіл алейхиссалам. Неге мен жыламаймын, деді. Неге мен жыламаймын? Ана хаққу бил букала алли акуну фи илмиллахи аля гайрил хал аллати ана алейха. Мен қайта көбірек жылауым керек, себебі Алла Тағаланы мен басқалардан көбірек танимын, деп отыр. Мүмкін Алла Тағаланың құзырында мен сол жаңағы тозаққа лайықты пенделердің құлдарының қатарынан болып қалатын шығармын. Кім біледі, мен оны білмеймін ғой, деді. وَمَا أَدْرِي لَعَلِّي أُبْتَلَى بِمَا ابْتُلِيَ بِهِ إِبْلِيسُ فَقَدْ كَانَ مِنَ الْمَلَائِكَةِ. Мен білмеймін ғой, Әблістің өзі періштелермен бірге болған еді ғой ол. Мүмкін Әблістің түскен халына мен түсіп қалатын шығармын. Қайдан білейін мен, дейді. وَمَا أَدْرِي لَعَلِّي أُبْتَلَى بِمَا ابْتُلِيَ بِهِ هَارُوتَ وَمَارُوتَ. هَارُوتُ وَمَارُوتَ. Мен қайдан білейін, мүмкін Харут пен Маруттың сынағына мен де душар болып қалатын шығармын, дейді. قال فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم وبكى جبريل عليه السلام. Бұл сөзді естіген уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам да жылады. Жабрейіл алейхиссалам екеуі не қылды? Қосылып отырып жылады.
فما زال يبكيان حتى نودي أن يا جبريل ويا محمد إن الله عز وجل قد أمنكما أن تعصياه فارتفع جبريل عليه السلام. Сол уақытта екеуі жылап отыр, жылап отыр, әлі жылап отыр, бір уақытта Алла Тағаланың тарапынан бір шақырушы келді. «Ей, Джибрил, я Мухаммад!» деп екеуіне не қылды? Алла Тағаланың тарапынан екі шақырушы келіп шақырды. «Ин Аллаха Аззау, Алла Тағала, шын мәнде Алла Тағала сендерді күнә жасаудан сақтап қойған», деді. «Күнә жасаудан, қателік жасаудан сен екеуің сақтап қойған», деді. Сендер екеуін қамжемеңдер деп екеуіне не алды келіп жұбатты. Алла Тағаланың тарапынан бір шақырушы келіп. Сол уақытта Джибрил алейхиссалам не алды көтеріліп кетті. وَخَرَجَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فَمَرَّ بِقَوْمٍ مِنَ الْأَنْصَارِ يَضْحَكُونَ وَيَلْعَبُونَ. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не істеді? Бұл жерден шықты. Шығып кетіп бара жатса көшеде ансарлардан болған бір топ, ансарлардың біраз жаңағы сахабалар неғып отыр, күліп ойнап бір бірімен әңгімелесіп отыр. Фақал атадхакуна вараакум жаһаннам. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уассалам айтты: сендер күліп отырсыңдар, ертең алдарыңнан жаһаннам тозақ оты күтіп тұр ғой сендерді. Сол тозақ сендерді ар жақтарында күтіп тұрған уақытта, алдарыңда тозақ оты, тозақтың сынағы тұрған уақытта сендер күлесіңдер ме? فلو تعلمون ما اعلم لضحكتم قليلا ولا بكيتم كثيرا وما ولما اسغتم الطعام والشراب ولا خرجتم الى الصعدات تجرؤون الى الله. Егер мен білгенді білгендеріңде еді дейді, мен білген нәрсені білгендеріңде сендер аз күліп көп жылаған болар едіңдер дейді. Аз күліп. Енді бұл жерде пайғамбарымыз мүлдем күлмеңдер деп тұрған жоқ, бірақ аз күліп деп. Аз күліп көп жылаған болар едіңдер. Және ешқандай тамақ, су деген сендерге батпайтын еді, ешқандай іше алмайтын едіңдер дейді. Өтпейтін еді дейді. Сендерде былайша айтқанда ешқандай тәбет деген, аппетит деген болмайтын еді деп тұр. Сонымен қандай жерде бір биік жер болатын болса, сондай биік жерлердің бәріне шығып барып Алла Тағалаға дұға қылып сұрайтын едіңдер дейді. Мені тозақтан сақта деп әрдайым сондай биік жерге сендер болып шығып алып дұға қылып сұрай беретін едіңдер. Мен білгенді білгендеріңдей етті. Хадисте имам ат-Табарани риуаят еткен. Мен тозақтың сипаты осылай. 3000 жыл сіз қараңыз, мысалы үшін қазір жаңағы суды мысалы үшін сіз бір 3 сағат қайнатып қоятын болсаңыз қандай қызық кетеді ол. Машинаның өзін бір сағат тоқтамай оталдырып қоятын болсаңыз қаншалықты мысалы үшін неғып кетеді, қызып кетеді. 3000 жыл жанған от. Ибн Масауд радиаллаху анху риуаят етеді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Былай дейді: «Юта биннари яумал қияма лаха 70 алф зимамин, маа кулли зимамин 70 алф малакин яжуррунаха». Хадисте имам Муслим, имам ат-Тирмизи риуаят еткен. Қиямет күні тозақты алып келеді дейді. Тозақтың несі 70000 несі бар дейді. Зимам, яғни 70000 тізгіні бар дейді. Маа кулли зимамин 70 алф малакин яжуррунаха. Соны әрбір жіптен 70000 періште тартып сүйретіп алып келеді дейді. Алла өзі тозақтан сақтасын. Енді пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уассалам тозақтың жаңағы отының қызуы қаншалықты болады? Мына хадисте бізге сипаттайды. Абу Хурайра радиаллаһу анху айтады: «Нарукум хазихи», пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уассалам, «Нарукум хазихи ма юқаду бану адама джузун вахидун мин 70 джузан мин нари джаһаннам». Сендердің мынау адам баласының бұл өмірде жағатын оты дейді. Жағатын оты тозақтың отының 70 бөлігінің бір бөлігі ғана дейді. Яғни тозақтың оты, пайғамбарымыз айтып отыр, 70 есе не болады дейді? Қызуы күшті болады. Қал валлахи ин канат лакафия. Сол уақытта сахабалар не дейді? Алланың атымен ант етеміз дейді. Мынау біздің мынау жаңа күнделікті жағатын отымыздың жететін еді ғой дейді. Сол уақытта пайғамбарымыз айтады: «Иннаха фуддилат алейха би 69 жузан, куллуһунна мислу харриха».
Тозақтың оты мынау сендер жағатын оттан 69 есе артық дейді. 69 есе артық. Әрбір 69-дың әрбірі дейді, мынау сендер жағатын от секілді дейді. Демек 70 есе, 69 есе біздің жаңа күнделікті отымыздан пайғамбарымыз айтып отыр, саллаллаху алейхи ва саллям, артық, содан қызуы күшті деп отыр. Тозақтың оты. Хадисте имам Малик, имам Аль-Бухари, имам Муслим, имам Тирмизи риуаят еткен. Бір хадисте пайғамбарымыз бұл тозақтың оты қазір біздің күнделікті мысалы пайдаланатын отымыздан 100 есе артық екенін айтып бір хадистерде. Ол хадисте имам Ахмад риуаят еткен. Алла Тағала тозақтың отынан сақтасын бәрімізді. Енді тозақтағы нау вайл деген ойпат туралы айтады пайғамбарымыз. Вайл деген ойпат бар. Тозақта. Ойпат дегенде, яғни сондай шұңқыр. Уәди деген шұңқыр. Абу Саид Аль-Худри радиаллаху анху риуаят етеді пайғамбарымыздан. Вайлун вадин фи жаһаннам яхуи фихи аль-кафир 40 харифан қабла ан яблуға қа'ра. Вайл деген тозақтың бір шұңқыры дейді. Тозақтың бір шұңқыры. Кәпір ол шұңқырға түсем дегенше дейді, соңына кәпір адам дейді, ол шұңқырдың түбіне жетем дегенше 40 жыл жүреді дейді. 40 жыл. Али радиаллаху анху мына хадис риуаят етеді. Екінші бір тозақтың шұңқыры жөнінде, хазн деген шұңқыры. Тауазу биллахи мин жуббил хазн ау вадил хазн. Алла Тағаладан тозақтағы хазн деген шұңқырға түсуден сақтаныңдар. Алла Тағаладан сақтауды сұраңдар дейді. Қиле я Расулаллах, ва ма жуббул хазн ау вадил хазн. Жуббул хазн, вадил хазн деген ол хазн деген шұңқыр, ол қандай шұңқыр деп сахабалар сұрады. Сол уақытта пайғамбарымыз айтады. Вадин фи жаһаннам татаъавазу минху жаһаннаму кулла яумин 70 марра. Аъаддаху Аллаху лил-қурраил мураин. Ол тозақтағы сондай шұңқыр дейді. Бірақ тозақтың өзі ол шұңқырдан Алла Тағаланың сақтауын күніне 70 мәрте сұрайды дейді. Тозақтың өзі ол шұңқырдан Аллаға сыйынады. Ол шұңқырды Алла Тағала кімдерге рия жасайтын қариларға дайындап қойған дейді. Білесіздер хадисте. Ең бірінші тозаққа кіретінде қари, ең бірінші тозаққа кіретінде шахид, ең бірінші тозаққа кіретінде ғалым. Ғалым адам. Неге қари? Себебі ол Алла Тағаланың разылығы үшін Құранды жаттамаған. Алла Тағаланың разылығы үшін Алланың сөзін оқымаған. Ол адамдар мені керемет қари деп айтсын. Адамдар менің даусымды керемет деп айтсын. Адамдар мені сондай бір Құранды керемет оқиды екен ғой деп сондай мақтасын деген ниетпен оққан қари. Сол қариларға Алла Тағаланың арнайы жаратып қойған шұңқыры. Екінші шәһид. Ол Алла Тағаланың разылығы үшін Алланың жолында күрескен шәһид емес. Ол адамдар мені сондай батыр деп айтсын деп күрескен шәһид. Одан кейін ғалым. Ол ғылымды үйренгенде Алланың разылығы үшін мен адамдарға осы ғылымды үйретіп, адамдардың жәннатқа кіріп, тозақтан сақтануына себепші болайын деп ғылымды үйренген, сөйтіп адамдардың барлығын осындай тура жолға шақырайын деп ғылымды үйренген ғалым емес. Адамдар мені ғалым деп айтсын. Сөйтіп басқалармен, надандармен, басқа менен ғылымы, білімі төмен адамдармен пікірталасқан уақытта мен әрдайым жоғары тұрайын. Солардан төмен болып қалмайын деген ниетпен оқыған ғалым. Имам ат-Тирмизи риуаят етеді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан хадисте Утба бин Ғазван деген сахаба риуаят етеді радиаллаху анху. Инна сахрата аль-азимата ла тулқа фи шафири жаһаннам фатахви фиха 70 аман вама туфзи иля қарариха. Бұл тозақтың қаншалықты терең екендігіне пайғамбарымыз неғып отыр? Сипаттап беріп отыр. Қаншалықты терең екендігін тозақтың. Үлкен жартас дейді. Тозаққа неғылады тасталады дейді. Тозақтың жиегіне әкеліп тасталған уақытта сол тозақтың түбіне жеткенше, түбіне жеткенше жетпейді де дейді. 70 жыл бойына неғылады дейді жүреді дейді сол. Тозақтың түбіне жеткенше 70 жыл өтеді дейді. Онда да жетпейді дейді.
Сосын Абу Хурайра радиаллаху анхудан тозақ туралы тағы бір хадис келеді. كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فسمعنا وجبة فقال النبي أتدرون ما هذا؟ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламмен бірге отырдық дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламмен бірге отырған едік, бір уақытта қатты дүрс еткен дауыс естідік дейді. Қатты сондай дауыс шықты дейді. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оны естіді. Сендер білдіңдер ме не екенін, дауыстың қайдан шығып атқанын, қандай дауыс екенін білдіңдер ме деді. Сол уақытта қолына Аллаху ва расулуху аля. Алла және оның елшісі біледі. Алла және оның елшісі білушілік деп айттық дейді. هذا حجر ارسله الله في جهنم منذ 70 خريفا فالان حين انتهى الى قارها. Хадисте имам Муслим неғылған риwayat еткен. Бұл Алла Тағала 70 жыл бұрын тозаққа жіберген, тозаққа тастаған тас дейді. Тозаққа тасталуға бұйырған тас дейді. 70 жыл бұрын қазір түбіне барып түсті дейді. Сол тозаққа түскен уақытта тас неған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам және сахабалар естіген. Әрине бұл жерде пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассаламның неғып отқан, көрсетіп отқан, беріп отқан мұғжизасы. Тозаққа түскен тастың дауысын естіп отыр. Сол секілді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жәннатта хазіреті Билялдің жүрген аяқтарының, аяқ киімінің дауысын естіген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Сонда Билал радиаллаху анхуны пайғамбарымыз сұрайды ғой. Я Билал, сенің осындай жәннатта аяқ киімдеріңнің дауысын естідім, сен не істейтін едің дейді. Сонда хазіреті Билал не дейді? Я Расулалла, мен артық еш нәрсе істемеймін дейді. Бірақ менің бір артық істейтін нәрсем дейді, әрбір дәрет алғаннан кейін екі рәкат намаз оқимын дейді. Дәретті ала салсам екі рәкат намаз оқимын дейді. Сол ғана дейді. Мен бірақ басқалардың ол ерекшелікті көрмеймін дейді. Сол шығар дейді. Пайғамбарымыз міне осымен Алла Тағала сенің аяқ киіміңнің дауысын жәннаттан естіртіп отырмаған дейді. Яғни бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға неғылатын берілетін ерекше мұғжизалардың, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам берілетін кереметтердің бірі. Мына жерде тозақ туралы көп, Алла өзі сақтасын. Мысалы, тозақтағы болатын сондай жаңағыдай нелер, хайуанаттар жиіркенішті. Абдулла бин Аль-Харис Аз-Зубайди радиаллаху анху риwayat етеді. Қала Расулуллахи саллаллаху алейхи уассалам: "Инна фин-нари хайятун каамсали анақил бухт" تلسع احداهن اللسعه فيجد حرها 70 خريفا. Тозақта дейді түйенің, дәу түйелер бар ғой кәдімгі, да, атан түйелер, сол түйелердің мойнының жуандығымен бірдей сондай жыландар бар дейді. Жуандығы тозақтың жыландары бар дейді. Оның біреуі жаңа тозаққа түскен адамды шаққан уақытта дейді, Алла сақтасын, неғылады дейді, оның жаңағы шаққан ұлы содан шаққандағы болған ыстықтық неғылады дейді, 70 жыл бойына кетпейді дейді. Тозақта адам өлмейді, Алла сақтасын, тозақта адам өлмейді, тек азапталады. Алла Тағала Құранда аятта не дейді? Кәпірлер дейді, бұлар неғылады, отқа салынады дейді. Нуслихим нара жаһаннам. Отқа салынып олардың терілері күйіп кеткен уақытта, терілері сылынып түсіп қалғанда қайттан теріге қапталады олардың несіне, денесіне, еттеріне дейді. Өлмейді ешқандай. وَيَأْتِيهِ الْمَوْتُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ وَمَا هُوَ بِمَيِّتٍ дейді Құранда. Өлімге себепші болатын әдетте мысалы кейбір оқиғалар болады, мысалы кәдімгідей адамның ажалына себепші болады, мысалы мүмкін авария болады, мүмкін мысалы үшінге ол үлкен биік этаждан құлап кетеді, басқа болады. Сондай жағдайлардың түр-түрі болады дейді қиямет тозақта, бірақ ол өлмейді дейді. Себебі неге? Себебі оған тек азап болу керек. Алла сақтасын тозақтан. وَإِنَّ فِي النَّارِ عَقَارِبَ كَأَمْثَالِ الْبِغَالِ الْمُوكَفَةِ تَلْسَعُ إِحْدَاهُنَّ اللَّسْعَةَ فَيَجِدُ حَمْوَتَهَا 40 سَنَةً. Имам Ахмад риwayat еткен хадисте. Тозақта сондай шаяндар бар дейді. Қандай шаяндар? Анау жаңа хашыр бар ғой, есек пен аттың арасындағы қашыр дейміз оны біз. Сондай жануарлар секілді үлкен-үлкен сондай шаяндар бар дейді. Ол шаян шаққан уақытта, ол шаянның уы дейді, ол шаяннан жаңа болған ыстықтық 40 жыл бойына кетпейді дейді адамның несінен. 40 жыл бойына кетпейді тозақта. Имам Ахмад хадисті риwayat етеді. Сол секілді тозақтың
тұрғындарының ішетін несі, тозаққа лайықты болғандардың ішетін суы жөнінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи айтады. Хадис Абу Хурайра келтіреді. Иннал хамим ла юсаббу аля руусихим фаянфузул хамим хатта яхлуса иля джауфихи фаяслута ма фи джауфихи хатта ямрука мин кадамайхи ва хуа ас-сахру сумма юаду кама кан. Имам ат-Тирмизи риwayat етеді. Ыстық қайнап тұрған су, бәленбай жылдан бері қайнап тұрған су хамим деп аталады ол. Сол тозақтың тұрғындарының төбесінен бастарынан құйылады дейді. Сонымен сусындайды олар. Алла сақтасын. Сөйтіп, басынан құйылғанда ішіне барып, ішіндегінің барлығын күйдіріп жібереді дейді. Ішегінің, қарнының барлығын күйдіріп жібереді, сонымен керек болса несіне табанына дейін жетеді дейді. Табанына дейін жетеді де күйдіріп жібереді. Одан кейін қайтадан барлығы алдын қалай болды, солай қайтадан орнына келеді дейді. Барлығын күйдіріп, жандырып шығып кеткеннің өзінде не қылады? Солай қайтадан орнына келеді дейді. Алла Тағала тозақтан сақтасын. Бірақ Алла Тағаланың қияметті бізге дайындап қойған тек қана тозақ емес. Алла Тағала Құранда айтады: "Усариу иля магфиратин мин раббикум ва джаннатин арзуха ас-самавату валь-ард. Уиддат лил-муттақин." Алла Тағала жазаны дайындаумен бірге сый-сияпатты да дайындап қойған. Себебі Алла Тағала ешкімге зұлымдық жасамайды. Зәредей, молекуладай былайша айтқанда зұлымдық жасамайды Алла Тағала. Адамдар өздеріне өздері зұлымдық жасайды. Күнә жасаумен, қателік жасаумен, харам істерді істеумен, халалды ғана ұстанбау, халалды ғана жеп шектелмейді, харамға өтумен не қылады? Адамдар өздерін өздері зұлымдық жасайды, бірақ Алла Тағала зәредей зұлымдық жасамайды адам баласына. Айтып отыр: "Усариу иля магфиратин мин раббикум." Сендер Раббыларыңның сендерге беретін кешіріміне, Раббыларыңның магфиратына асығыңдар, таласыңдар, жүгіріңдер дейді. "Ва джаннатин" және жәннатқа. Жер мен аспандардың барлығын баурап алатын жәннатқа не қылыңдар дейді, асығыңдар дейді. Жәннат туралы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисте айтады. Хадис Қудси. إمام البخاري إمام مسلم رواية كن حديث قال الله عز وجل الله تعالى يدد أعددت لعبادي ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر من пенделеріме дейді пенделеріме олардың көздері көрмеген құлақтары естімеген және олардың қаперлеріне ойларына кірмеген ешқандай ойларына ешқандай келмеген сондай сый сияпатты дайындап қойдым дейді. Фақрау инчитум фала таъламу нафсу ма ухфия лахум мин қуррати аъюн. Мин қуррати аъюн. Егер қаласаңдар пайғамбарымыз айтып отыр. Алла Тағаланың Сәжде сүресіндегі 17-ші аятын не алыңдар дейді, оқыңдар дейді. Ол аятта не дейді Алла Тағала? Нәпсі ол қияметте Алла сондай жаңағы жәннатқа лайық болған нәпсі ол жайын басқа нәпсі емес. Жәннатқа Алла Тағаланың сый-сияпатына лайық болған нәпсі ол сондай қандай қуаныштар, қандай сондай сый-сияпат, қандай рахат өмір оған дайындалып қойғанын ол білмейді дейді. Білмейді дейді оны. Яғни сіз ешқандай көзіңізбен көрмеген, құлағыңызбен естімеген, ойлап та жете алмаған нәрселерді Алла Тағала жәннатта бізге дайындап қойған. Иншалла. Ибн аль-Қайим айтады осы жөнінде: "Ва кайфа юқаддир қадра дарин ғарасаха Аллаху бияди ва жаалаха мақарран ли ахбаби?" Ол пенде дейді. Алла Тағала сондай өз қолымен жасап, Алла Тағала сондай өзінің құдіретімен жасаған және өзінің сүйікті пенделеріне арнайы орын қылған жәннатты, сондай үйді, сондай орынды пенде қалай оны елестете алуы мүмкін дейді. Пенде қалай оны мысалы үшінге ойлап жете алуы мүмкін дейді. Ва малааха мин рахматихи ва караматихи ва ридвани. Алла Тағала ол орынды не істеген? Өзінің рахымымен, өзінің несімен жаңағы жомарттылығымен, өзінің разылығымен толтырып тастаған ол жәннатты дейді, ол орынды дейді.
وَوَصَفَ نَعِيمَهَ بِالْفَوْزِ الْعَظِيمِ. Оның жәннәттің нығметін үлкен жетістік, ұлық жетістік, ұлық жеміс деп сипаттаған. وَمُلْكَهَا بِمُلْكِ الْكَبِيرِ. Жәннәттің мүлкін Алла Тағала үлкен мүлік деп, үлкен мал мүлік деп не қалған сипаттаған, үлкен патшалық деп сипаттаған. وَأَوْدَعَهَا جَمِيعَ الْخَيْرِ بِحَذَافِيرِ. Бүкіл жақсылықтың барлығын, бүкіл игіліктің барлығын сол жәннатқа Алла Тағала сақтап қойған дейді. وَطَهَّرَهَا مِنْ كُلِّ عَيْبٍ وَآفَةٍ وَنَقْصٍ. Және әрбір айыптан, сондай бір жаңағыдай апаттан, қандай бір кемшілік, нұқсандықтың барлығынан Алла Тағала жәннатты сақтап қойған дейді. Ондай жәннатты, ондай орынды пенде қалай ойлап жетуі мүмкін? Жете алмайды ғой дейді. Мүмкін емес дейді. Бұны Ибн аль-Қайым рахматуллахи алейхи айтып отыр. Жәннат жөнінде, жәннаттың қай жақта екенін жөнінде мысалы Нәжім сүресінде Алла Тағала айтады: "Лақад рааху назлатан ухра, инда сидратил мунтаха, индаха жаннатул мауа." Алла Тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып отыр. Оны, яғни періштені тағы бір екінші бір жерде көрді. Ол қай жер еді? Ол сидратул мунтаха жаннаттың ағаштарының бірі. Жәннаттың ағаштарының бірі, ол ағаштың жапырағының көлеңкесінің астында пайғамбарымыз бір хадистерді айтады. Сидратул мунтаханың көлеңкесінің астында аттылы, яғни көлікке мінген адамның өзі 70 жыл жүреді екен көлеңкесінің астында. Көлеңкесін бітіре алмайды. 70 жыл. Аттылы адамның өзі, яғни көлікке мінген адамның өзі. Сидратул мунтаха индаха жаннатул мауа. Ол жерде не дейді? Сидратул мунтаха жәннаттың қасында болатын дейді. Яғни жәннат жеті қабат аспанның үстінде. Алла Тағала жәннатты жеті қабат аспанның үстіне орналастырған. Убада бин Самит риwayat етеді: "Анна Расулллахи саллаллаху алейхи ва саллям في الجنة 100 درجة ما بين كل درجتين كما بين السماء والأرض." Жәннаттың 100 дәрежесі бар дейді. Жәннаттың пайғамбарымыз айтып отыр саллаллаху алейхи ва саллям. 100 дәрежесі бар. Әрбір дәреженің, екі дәреженің арасы дейді, аспан мен жердің арасы секілді дейді. والفردوس أعلاها درجة. Фирдаус жәннаттың ең жоғарғы дәрежесі дейді. Фирдаус. ومنه تفجر انهار الجنه الاربعه. Ол жерден жәннаттың 4, яғни фирдаус жәннаттан жәннаттың 4 өзені бастау алып ағады дейді. Жәннаттың 4 өзені. Оны нахрул лабан, яғни сүт өзені, одан кейін әсел өзені, бал өзені, яғни одан кейін жәннатта Алла Тағаланың беретін бұл өмірдегі арақ емес, бұл өмірдегі шарап емес, яғни сол жәннаттағы Алла өзінің тақуа пенделеріне беретін шарап. Сол шарап өзені бар, одан кейін ешқандай жаңа несі, күміске иісі жоқ, сондай ешқандай тұрып қалмаған, ешқандай бір жаңағы мутность дейді ғой, сондай бұлыңғырлығы жоқ тап таза су ағатын өзен. Осы төрт өзен неғылады? Фирдаустен ағады. Бұл төрт өзен турасында Алла Тағала Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям сүресінде келтіреді. ومن فوقها يكون عرش الرحمن. Жәннаттың үстінде Алла Тағаланың аршы бар дейді. Жеті қабат аспан, жеті қабат аспаннан кейін жәннат, жәннаттың үстінде Алланың аршы бар. فإذا سألتم الله فاسألوا الفردوس. Егер Алла Тағаладан сұрайтын болсаңдар, онда Фирдаусты сұраңдар. Фирдаус аль-Ала. Хадисте имам ат-Тирмизи риwayat еткен. Алла Тағала бәрімізге де Фирдаусты нәсіп етсін иншалла. Қалай пенде жәннатқа кіреді, қандай оны сыйлықтар күтіп тұр. Хазірет Али радиаллаху анху риwayat етеді бұл хадисті. Аннаху саала расулллахи саллаллаху алейхи ва саллям ан хазихи ал-ая. Али радиаллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан: "Яума нахшурул муттақина иля ар-рахмани вафда" деген аят туралы сұрайды. Ол күні дейді, Рахманға тақуаларды топ тобымен делегация қылып алып келеміз, жинаймыз дейді. Тақуаларды топ тобымен келеді дейді. Осы аят турасында хазіреті Али пайғамбарымыздан сұрап отыр: "Я Расулалла, бұл аят мағынасы не, тәпсірін айтыңыз" деп. Қол: "Қолту я Расулалла, мәл вафду
илля ракб. Сол уақытта, я Расулалла, бұл уафит деген, топ-топ деген сол жаңағы, неге, мініп келетін жолаушылар шығар, топ-топмен келетін жолаушылар емес па? Енді бізде қаз делегация келетін бізді, уафит деген неге, делегация деп айтады арабтар қаз. Делегация деген сөзге уафит деген қолданды. Біз делегация дейміз қолын біз, қазақша неш жоқ бізде оның. Сол келгенде енді олар енді топ-топ жолаушылар болып келеді ғой. Соны айтып отыр енді. قال النبي صلى الله عليه وسلم пайғамбарымыз айтады жауап беріп отыр. والذي نفسي بيده انهم اذا خرجوا من قبورهم استقبلوا بنوق بيض لها اجنحه عليها رجال الذهب. Алла тағала мені ақиқатпен мені жіберген, менің жаным оның қолында болған Алла тағаланың атымен ант етемін дейді. Ол пенделер, тақуалар қашан қабырларынан тұрған уақытта оларды аппақ түйелер дейді, қанаттары бар аппақ түйелер күтіп алады дейді, аяқтары алтын дейді. Қараңыздар, қабырларынан тұрған кезде тақуаларды аяқтары алтын, қанаттары бар аппақ түйелер күтіп алады. شروكون يعاليهم نور يتلألأ كل خطوة منها مثل مد البصر. Сонымен бірге олар тұрғаннан кейін аяқ киімдерінің баулары дейді нұр болып тұрады, жарқырайды дейді. Аяқ киімдерінің бауларының өзі жарқырайды дейді. Ал көз жететін жерге дейін оның жаңағы нұры жетеді дейді. Аяқ киімдерінен болған баудан болған нұрдың өзі. وينتهون إلى باب الجنة. Сонымен олар сол шыққаннан, сол сапардан неге келеді дейді? Жәннаттың есігінің алдына келеді дейді. فَإِذَا حَلْقَةٌ مِنْ يَاقُوتَةٍ حَمْرَى عَلَى صَفَائِحِ الذَّهَبِ. Но, білесіздер ма? Но, ескі есіктерде көбінде мынан сыртында домалақ шыннандай не қоятын болған? Кальцо, темір. Сол кальцоның астына не қойылады? Қаңылтыр қағылады. Қаңылтыр қағылады. Сол жаңа қаңылтырға домалақ кальцоны ұрып, есік тақылдатасың. Бұл қолмен емес. Ол кезде босада не болмаған? Қазіргідей. Қоңырау болмаған. Сол жаңағы не қылады? Кальцоны қояды. Сол қазірде бар ол. Көп үйлерде мысалы үшін көрсеңіз болады. Кейбірлер жасап қояды оны. Мен пайғамбарым соны айтып отыр. Қызыл жақұттан осындай домалақ нені кальцоны көресің дейді. Есікте дейді. Жәннаттың есігінде. Оның астындағы несі дейді? Қаңылтыры. Алтыннан. Қызыл жақұттан, сол жақұттан жасалған дейді. وَإِذَا شَجَرَةً عَلَى بَابِ الْجَنَّةِ يَنْبَعُ مِنْ أَصْلِهَا عَيْنَانِ فَإِذَا شَرِبُوا مِنْ أَحَدِهِمَا جَرَتْ فِي وُجُوهِهِمْ بِنَضْرَةٍ نَعِيمٍ. Сонымен жәннаттың есігінің жанында дейді, ағаш өсіп тұр дейді. Ол ағаштың түбінен екі бұлақ ағып жатыр дейді. Анау жаңа жәннаттың есігінің алдына келіп тұрған адам сол екі бұлақтың қайсынан ішсе де жүзі сондай нұрланып керемет жарқырап шыға келеді дейді бірден. Қайсынан ішсе де бұлақтың. وَإِذَا تَوَضَّوْا مِنَ الْأُخْرَى لَمْ تَشْعَثْ أَشْعَارُهُمْ أَبَدًا. Егер біріншісінен ішеді дейді, екіншісінен дәрет алған кезде шаштары ешқашан ипотифумы шаштары ешқандай бұзылмай сол күйінде қалады дейді. Шашына мәсі тартады ғой. Адамның шашы мысалы үшін біраз уақыттан кейін не қылады? Бұзыла бастайды. Бір 2 сағат 3 сағаттан кейін бір тарап қою керек болады. Ал бір ұйықтап тұратын болсаңыз мүлдем құриды ол. Бірақ ол жаңағы дәрет алғаннан кейін дейді анау жаңа екінші бұлақтан. Мүлдем не қылмайды дейді. Шаштары бұзылмайды дейді. Болды. Сондай әдемі күйінде қалады дейді. فَيَضْرِبُونَ الْحَلْقَةَ بِالصَّفِيحَةِ فَلَوْ سَمِعْتَ طَنِينَ الْحَلْقَ يَا عَلِي فَيَبْلُغُ كُلَّ حَوْرَا. Қараңыздар. Қызық басталады осы жерде. Қызыл жақұттан болған кальцоны алтын қаңылтырға ұрғанда дейді, яғни есік тақылдатқан уақытта дейді. Я Али дейді. Я Али дейді пайғамбарымыз. Не қып отыр? Бір өзіне қаратып, бір қоятып қойып отыр Хазіреті Алиді. Бұл пайғамбарымыздың мынау жаңағы былайша айтқанда тәрбиелік тәсілдерінің бірі, тәлімдік тәсілдерінің бірі. Я Али деп отыр. Я Али дейді. Егер оның несін, дауысын естісең дейді, сондай керемет дейді. Оның дауысы сол жәннаттың ішіндегі әрбір хор қызының құлағына жетеді дейді. Анна зәужаха қад ақбала фатастахифуха ал-ғажала фатабъасу қайимаха. Сонымен
менің ерім жақында қапты ғой деп қатты асығып неғылып не істейді дейді, өзіне жаңағы қызметшісін бірден есікті аш деп жібереді дейді. Қызметшісін есікті аш деп неғылады, жолдайды дейді. Қызметшісін асығады дейді. Фаяфтаху лахул баб. Сонымен қызметші барады да есікті ашады. Енді қараңыздар, қызметшінің өзі жәннаттағы. Қызметшінің өзі қаншалықты ол жаңағы жәннатқа кірейін деп тұрған тақуа пендеге себеп, сондай бір әсер береді. فَلَوْلَا أَنَّ اللَّهَ عَزَّ وَجَلَّ عَرَّفَهُ نَفْسَهُ لَخَرَّ لَهُ سَاجِدًا مِمَّا يَرَى مِنَ النُّورِ وَالْبَهَاءِ. Егер Алла Тағаланы ол бұл өмірде дейді, Алла Тағаланың аяттары, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның сүннеттері арқылы танып білмегенде еді дейді ол. Алла Тағаланы танымағанда еді, анау жаңағы хор қызының қызметшісін дейді, соншалықты нұрлы, соншалықты керемет, көркем, сұлу болғандығынан Құдай деп ойлап қалатын еді, Алла Тағала деп ойлап қалатын еді, сөйтіп соған сәжде қылатын еді дейді. Көрдіңіз ба? Соншалықты қызметшінің өзі қаншалықты мысалы үшін керемет. Алла Тағала деп, Алла деп жаңа жаратушы деп ойлап қалып, сәждеге баратын еді, бірақ ол дейді, Алласын таниды дейді. Ол оған сәжде жасамайды дейді. فيقول انا قيمك الذي وكلت بامرك. Сонымен қызметші айтады, "Міне мен сенің істеріңнің барлығын, жұмыстарың, қызметіңді жасау үшін міндеттелген сондай қызметшіңмін" деп өзін таныстырады дейді. فيتبعه فيقف اثره فياتي زوجته فتستخفها العجله فتخرج من الخيمه فتعانقه. Сонымен қызметші несиелі ертіп жүреді дейді. Сонымен қызметшінің артынан келе береді, келе береді. Өзінің жаңағы хор қызынан болған жұбайының жанына жетеді дейді. Хор қызы өзінің жұбайы күтіп отырған, шыдай алмай дейді. Несінен жаңағы шатырынан шығып кетеді дейді, хайма дейді. Өзінің жаңа отырған несінен шымылдықтан шығып кетеді де, не істейді, алдынан күтіп алып барып құшақтайды дейді. Ва тақулу анта хибби ва ана хиббук. Айтады, сен менің сүйіктімсің, мен сенің сүйіктімін дейді. Сен менің былайша айтқанда махаббатымсың, мен сенің махаббатымын дейді. Ва ана ар-радияту фала асхату абадан. Мен разымын дейді, ешқашан ашуланбаймын дейді. Мен разымын дейді. Мен сондай бір разы болған, бүкіл барлығына жаңадай сондай бір көңілді, барлығын сондай немен разылықпен қабылдайтын сондай сенің жұбайымын, ешқашан ашуланбаймын. Қабағымды шытпаймын дейді. وانا الناعمه فلا اباس ابدا. Мен сондай жағымдымын дейді, ешқашан жағымсыз болмаймын дейді. Сондай жағымды жұбаймын саған дейді. وانا الخالده فلا اضعن ابدا. Мен сенің мәңгілік жұбайымын дейді. Ешқашан жоқ болмаймын дейді. Сен мәңгілік қасыңда боламын. فيدخل بيتا من اساسه الى سقفه 100,000 ذراع مبني على جندل اللؤلؤ والياقوت. Сонымен екеуі мынау еденнен үстіне дейін, төбесіне дейін 100,000 кез болған үйге кіреді дейді. Биіктігі 100,000 кез. 100,000 метр. Биіктігі, үйдің биіктігі. Неге? Үй әнжу, маржан және жақұттың үстіне, сондай асыл тастардың үстіне құрылған. Фундаменті әнжу, маржан және жақұт тастардан. Фундаменті. Жай мысалы үшінге біз өзіміз көріп жүрген цементтен, сонымен бірге арасын салып жіберетін жаңағы майда шүйде мусорлардан емес. Тарайқу худр ва тарайқу суфр. Сонымен бірге бір жолдар бар дейді, жасыл жолдар дейді. Енді бір жолдар сары жолдар дейді. مَمِنْهَا طَرِيقَةٌ تُشَاكِلُ صَاحِبَتَهَا فَيَأْتِي الْأَرِيكَةَ فَإِذَا عَلَيْهَا سَرِيرٌ عَلَى السَّرِيرِ 70 فِرَاشًا عَلَى السَّرِيرِ 70 فِرَاشًا. Сонымен анау жаңағы жолдардың ешқайсысы бір-біріне ұқсамайды дейді. Жолдардың сол жолдармен жүріп келіп не істейді дейді, олар бір жаңағы неге келеді дейді, төселген орынға келеді дейді. Сонымен бірге сол орынның үстінде не тұр дейді, керует тұр дейді. Кереуеттің үстінде тағы керует. Оның үстінде 70 көрпе төселген дейді. 70 көрпе. Ойлаңыздар, 3 көрпенің үстінде жатсаңыз қандай мамықта жатасыз?
үш көрпенің өзі жетеді. А бірақ 70 көрпе. Аля күлі фирашин сабауына зәуже. Әрбір жаңағын көрпенің, әрбір көрпенің үстінде дейді, әрбір көрпенің үстінде. 70 не дейді? Әйел дейді. 70 жұбай. Аля күлі зәужетін сабауына хулла. Әрбір әйелдің, әрбір жұбайдың несі 70 кейімге оранған дейді. Юра мұқху сақиха мин батынил хулал. يقضي جماعهن في مقدار ليلة تجري من تحتهم أنهار مضطردة. Енді қараңыз, қаншалықты күш беріледі оған. Анау жаңағы ненің сирақтың ішіндегі май болады ғой. Соның өзі дейді, киімдердің сыртынан көрініп тұрады дейді, аяқтар. Әйелдердің соншалықты жаңағыдай прозрачны болған дейді, олардың несі көрінеді дейді, сүйектерінің ішіндегі жаңағы майының өзі көрініп тұрады дейді. Киімден сонымен солардың барлы астарынан тоқтамай ағып тұрған өзендер дейді. Астынан жаңа үйдің астынан тоқтамай өзен ағып тұр. Сол үйде жүріп, барлығымен бір түннің ішінде қосылып шығады дейді. Анхару мимма ғайри атинин сафин лейса фихи кадар. Өзендер дейді ағып атқан, сондай таптаза мөлдір судан ешқандай бұлыңғыр, ешқандай бір несі жоқ, кірі жоқ, таптаза мөлдір судан ағып атқан өзен дейді. Ва анхару мин асалин мусаффа, таптаза әселден. Лам яхруж мин бутуни нахл. Бірақ ол әселдер жаңағы әселден болған өзен ағып атыр. Бірақ ол әсел неден? Араның жаңағы қарыннан шыққан әсел емес. Алла Тағаланың жаратқан әселі. Ва анхару мин хамри лаззати лиш-шарибин лам тансурху ар-рижалу би ақдамиха. Сонымен бірге шараптан болған өзен ағып атыр дейді. Жаңа өзендерді сипаттап атыр пайғамбарымыз. Ол бірақ адамдар жаңа аяқтарымен басып істеген шарап емес дейді. Ол Алла Тағала өзі жасаған шарап дейді. Ва анхару мин лабан лам ятагайяр таъмуху лам яхруж мин бутунил машия. Сонымен бірге ешқандай түрі өзгермеген сүттен болған өзен ағып атады дейді. Ол сүт неден? Жаңағы жануарлардан, былайша айтқанда, сиырдың, қойдың, болмаса ешкіден сауылған сүт емес дейді. Фейзештаху ат-таама жаатхум тайрун бийдун фатарфау ажнихатаха фаякулуна мин джунубиха мин айл алвани шау. Егер дейді, тағам ішкісі келіп қалатын болса дейді, Алла Тағала Құранда айтады. Ва фиха ма таштахихи ал-анфус ва талаззу ал-аъюн. Жәннатта нәпсілер нені қалайтын болса, сол нәрсе болады дейді. Адам көзімен не нәрсені көріп, көзімен не нәрсені көріп ләззат алатын болса, сол нәрсе оның көз алдында тұрады дейді жәннатта. Нені қалайды нәпсі? Адамның құмарлығы жәннатта нені қалайды, сол нәрсе болады. Егер дейді, қашан тағам жегісі кеп қалатын болса, онда не қандай дейді, бір аппақ құстар келеді оған дейді бірден. Аппақ құстар келеді де қанатын жайып тұрады дейді. Қанатын жайып тұрады, оның жанынан, аяғынан болсын, қай жерінен қаласа, сол жерінен ол не істейді дейді, алып жейді дейді. Дайын болып құстар келіп тұр. Қанатын көтеріп, аппақ құстар. Сосын барып, қайттан ұшып кетеді дейді. Ол тойғаннан кейін, тамақ жаңағы, табиет қайтқаннан кейін, неғылат қайттан ол ұшып кетеді дейді. Ва фиха симарун мудаллиятун мутадаллиятун иза иштахауха инбааса аль-гусну илейхим фаякулуна мин айи симари шау. Иншаа қаиман, иншаа муттакиян, ва залика қаулуху ва жанал жаннатайни дан. Сол секілді дейді, жәннатта жаңағы иіліп тұратын, бұтақтары иіліп тұратын жеміс ағаштары бар дейді. Егер дейді, сол жемістердің біреуін жегісі келіп қалатын болса, не істейді дейді, жаңағы бұтақ дейді, жемісі бар бұтақ бітіп алдына келеді дейді иіліп. Ол қимылдап, неғылып, барып, еңбек жасау, тұрып, мысалы, мойын созу, бома созын таяқ алып келіп, ұру, таслақтыру әрекет жоқ. Келет, ненің өзі, бұтақтың өзі келет дейді. Сөйтіп, сол жаңағы қалаған сол бұтақтан жемісін жейді дейді. Қаласа тұрып жейді дейді оны. Қаласа жатып алып, жантап, жан бастап отырып жейді дейді. Жан бастап жатып жейді, қаласа дейді. Ешқандай не қиыншылық болмайды. وجنل جنتين دان дейді. Енді Алла Тағала Рахман сүресінде, Құранда Рахман сүресінде
жәннәттің, екі жәннәттің жемісі жақын тұрады деген аят бар. Ол осы аятта айтылған жәннәттің жемісі осы дейді пайғамбарымыз. وَبَيْنَ أَيْدِيهِمْ خَدَمٌ كَلُّؤْلُؤٌ. Сонымен бірге алдында қызметшілер жүреді дейді. Барлығы інжу маржан секілді. Сондай керемет жарқыраған қызметшілер алдында жүреді дейді. Хадисті Ибн Аби Дуния жәннәттің сипаты кітабы, жәннәттің сипаттары бабында неғылған хадисті келтірген. Алла Тағала бізді жәннәтке лайықты қылсын. Бұл мұндай мысал, сіздер ойлап қараңыздар. Сіз мысалы жай әншейін бұл өмірдің өзінде керемет өмір сүру үшін, жақсы өмір сүру үшін, мысалы ешқандай қиналмай өмір сүру үшін қаншалықты бейнет жасауыңыз керек, қаншалықты мысалы үшінге терлеуіңіз керек, қаншалықты жұмыс істеуіңіз керек, қаншалықты мысалы үшінге жаңағыдай оқуыңыз керек. Былайша айтқанда бұл өмірдегі жай болмашы ғана, болмашы ғана мысалы рахат өмірдің өзі бейнетпен келеді. Аз ойлай беріңіз жәннәтті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жәннәт турасында Әлә сілатуллахи ғалия, Әлә сілатуллахи хиял жәннә дейді. Алла Тағаланың бұйымы қымбат, Алла Тағаланың бұйымы жәннәт емес пе дейді. Сіз қымбат бұйымға жету үшін көбірек неғылуыңыз керек, бейнеттенуіңіз керек, көбірек еңбектенуіңіз керек. Сондықтан жәннәтқа жету ол оңай емес. Алла Тағала осыншама сый сияпатты дайындай ма пендесіне, демек ол пенде деген соған лайықты еңбек еткен, соған лайықты тақуа болған, соған лайықты ізгі амалдар жасаған, соған лайықты Алла Тағаланың разылығына жеткен пенде деген сөз. Алла Тағала барлығымызды тозақтан сақтасын. Алла Тағала жәннәтіне лайықты етсін. Алла Тағала тозақтың амалдарын істеуден бізді сақтап, жәннәттің амалдарымен жәннәтке лайықты өмір сүруді бізге жазсын. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين يا جراتوش الله تعالى مير مزار رحم مال جراتخان осы бүгінгі сұхбатымызды, бүгінгі жиын дәрісімізді, бүгінгі уағызымызды өзіңнің разылығыңа бөленген періштелерің қоршаған, өзің мақтан еткен сұхбат жиыннан отырыстан ете көр. Иә жаратушы Алла Тағала, қандай да бір қателік кемшіліктер болатын болса, қателескен жерлеріміз болатын болса, өзіңнің кеңшілігің мен рахымың мен кешіре көр. Иә жаратушы Алла Тағала, екі өмірдің тек жақсылығын беріп, тозақтың отынан бізді сақтай көр. Иә жаратқан, өзің ақ жолыңа салғаннан кейін, өзіңнің ақ дініңнің жолына салғаннан кейін, исламның жолына салғаннан кейін біздерді адастырып, көңілдерімізді тайдырып, адастырып, тозаққа лайықты ете көрме. Иә жаратқан, тіршілігіміздің тірегі болған дінімізді бізге оңдап бер. Бұл тіршілігіміз болған өмірімізді бізге берекелді қыл. Барар, қайтар орнымыз болған ақиретімізді бізге хайырлы да абзал қылып бер. Иә жаратқан, өмірді артығымен берсең, тең жақсылықтармен бер. Өлімді берсең, барша жаманшылықтан құтқаратын өлім қылып бер. Иә жаратқан, тозақтың амалдарынан бізді сақтап, тек жәннәттің амалымен, жәннәтке апаратын жолмен өмір сүруді бізге нәсіп ете көр. Жәннәтті ғана нәсіп етпей, өзіңнің разылығыңа жетіп, дидарыңды көруді бізге жәннәтте иншалла нәсіп ете көр. Уассаллаллаху аля хайри халқихи Мухаммад ва алихи ва асхабихи ажмаин. Бирахматика я рахмар рахимин.